Шаш неге түседі? Бәріңізге ассалому алейкум. Сіздермен Керек арнасы. Осы видеоға лайк басып, өз пікіріңізді қалдырып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Шаштың түсу себептерін қалыпты жағдайын талқылап берейік. Шашыңыз түсе бастаса, аман болса басың, тағы өсер шашың деп, бейжайлық танытпаңыз. Дегенмен әр адам жеке қайталанбас тұлға. Сол себепті, шаштың қалыпты түсу көлемі әр ағзада әр түрлі. Дегенмен күніне адамдарда 100 түп шаштың түсуі қалыпты жағдай. Қандай жағдайда уайымдап, медициналық көмекке жүгінесіз? Шашыңыз аяқ астынан өте көп мөлшерде түссе, шаштың түсуімен қатар тырнақ сынып, тері құрғаса, шаштың түсуі бір келке емес, ойық-ойық болып әр жерден түссе, шаштың түсуі басқа симптомдармен қосылып жүрсе. Негізінде шаштың түсу себептері мынада: темір тапшылықты анемия, шаш түседі, тырнақ сынғыш, әлсіздік, көздің қарауытуы және тағы басқалары. Қан анализдерін, ферритин, темір мөлшерін көру арқылы ем тағайындап, процесті тоқтатуға болады. Эндокринологиялық, яғни шаш түседі, қалғанша безінің ауруы, тырнақ сынғыш, салмақтың себепсіз артуы және тері өте құрғақ болады. Жүктіліктен кейін 6 айға дейін шаштың түсуі қалыпты. Себебі ол кезде эстроген гормонының мөлшері жоғары болады. Соның әсерінен шаш түседі. Егер шашыңыз бала 1 жасқа толғаннан кейін түссе де, дәрігерге қаралыңыз. D витаминінің жеткіліксіздігі міндетті түрде шаштың түсуіне әкеледі. Ер адамдарда цинк мөлшерінің төмендеуі шаштың көп мөлшерде түсуіне әкеледі. Стресс, депрессия, сапасыз агрессивті шампунь немесе бальзам әсері, сонымен қатар бас терісінің аурулары. Шаштың еміне тоқталатын болсақ, өз бетіңізше ем қабылдамаңыз. Оның нақты себептеріне үңіліп, мүмкін себепті тауып, дәрігерге қаралыңыз. Көзге ілмеген шыбық көз шығарады дейді. Шаш жайдан жай көп мөлшерде түспейді. Елемей, емделмей жүре бермеңіз. Құрметті көрермендер, видеомызды соңына дейін көргендеріңізге алғыс білдіреміз. Денсаулықтарыңыз мықты болсын.